Бәріне сәлем! Учимся делать все каналына қош келдіңіздер! Осы видеода біз осындай тамшы сырға жасайтын боламыз. Бізге керек құралдар, олар осындай тамшылар. Тамшылары бізге 7 данасы қажет. Орыс тілінде капелька деп аталады. Ұзындығы біздің тамшымыздың 1 сантиметр. Ал ені 6 миллиметр. Кенде бізге кішкентай моншақтары қажет. Кішкентай моншақтар 3 данасы қажет. 3,5, ну шамамен 4 метр. Ой, 4 миллиметр. Кенде бізге маржандар қажет. Маржандар менде нөмірі 10-ші. Ну, 0,2 миллиметрлік маржан. Кенде бізге леска қажет. Лескадан бізге 50 сантиметр керек. Үлмектер керек. Тұттатқыш, қысқыш, қайшы, және де ине қажет. Енді біз бастапқыда 6 маржан 1 моншақ аламыз. Төмен қарай. Бәрін өткіземіз, және де біздің осы 6 маржан 1 моншағымыз арқылы қайтадан өтіп шығамыз. Толығымен өтіп шығамызда түйін жасаймыз. Түйінді өзіңізге ыңғайлы етіп жасасаңыз болады. Түйін жасағаннан кейін 6 маржан аламыз. Лескамызға 6 маржанды өткіз болғаннан кейін 1 маржанды жылжытып, біздің 5-ші маржанымыз арқылы өтеміз. Енді біз тамшыны аламыз, тамшыны кен жағынан, немесе үлкен жағынан өткіземіз. Одан кейін 1 моншақ өткіземіз. Және де тағы бір тамшыны енді бұл жолы жіңішке жағынан өткіземіз. Сонда 2 тамшы 1 моншақ. Бәрін төмен қарай түсіріп, тағы да 2 маржан аламыз. Екі маржан лескамызға теріп аламыз. Сөйтемізді оғыларды төмен қарай түсіреміз біздің тамшылар жаққа қарай. Дегенде біздің осы екі маржанымыздың екінші маржанын арқылы, тамшы жақтағы маржаны арқылы өтеміз. Енді біздің лескамызға 4 маржан өткіземіз. 4 маржан теріп аламыз. Төрт маржан алғаннан кейін енді екінші жақтағы қарама-қарсы беттегі моншағымыз арқылы өтеміз. Сонда екі жақты бірге қосамыз. Енді төмен қарай түсіруіміз қажет. Лескамызды шығаруымыз қажет. Ол үшін біз маржандардан, тамшылардан және моншақтан өтіп шығуымыз қажет. Бес маржан арқылы өтеміз. Одан кейін тамшымыз арқылы өтеміз. Және де моншағымыз арқылы өтеміз. Солай біз лескамызды ортаңғы моншақ арқылы шығаруымыз қажет.
қажет емес біздің лескамызды 40-тасап тұтатқышмен тұтатсақ болады. Енді алтын маржа алуымыз керек. Бастапқыда жасағанымыздай бәрін қайталаймыз. Егер байқасаңыздар, өте оңай істелінетін бұйым. Алтын маржан аламыз. Төмен қарай түсіріп, бір маржанды әрі қарай қойып, 5-ші маржан арқылы өтуіміз қажет. Енді бір моншақ аламыз. Біздің тамшымыз арқылы өтеміз. Және де моншағымыз арқылы өтеміз. Қайтадан тамшымыз арқылы өтеміз. Тура алдыңғыдағыдай. Және де 2 маржан аламыз. 2 тамша, 1 монша, 2 маржан. Сөйтемізді 2-ші маржанымыз арқылы өтеміз. Тамшымыздың жанындағы маржан арқылы өтеміз. Тура алдыңғыдай да қайталаймыз. Енді 4 маржан аламыз. Төрт маржанды алып, моншағымыз арқылы, ортаңғы моншағымыз арқылы, және де төрт маржанымыз арқылы, төрт маржан алғаннан кейін, қайталайым, бір моншақ, одан кейін 5 дана маржанымыз арқылы, одан кейін тамшымыз және моншағымыз арқылы өтеуіміз қажет. Сонда астыңғы моншақ арқылы шығуы қажет. Яғни ортаңғы моншақ арқылы лескамыз шығуы қажет. Тура осылай қайталауымыз керек. Сонда 3-ші қатарда жасауымыз қажет. Қайтадан алдыңғыдай алдыңғыдағыдай қайталаймыз. Ол үшін біз 6 маржан аламыз. Өте оңай осындай бұйымдарды жасаймын мен осы каналда. Учимся делать все каналына тіркеліп, осы бұйымдарды жасасаңыздар болады. Мінекі, 6 маржан алдық. Шеңбер бойынша қайтадан өтіп шығамыз. Бір маржанды әрі қарай жылжытып, 5-ші маржанымыз арқылы өтеміз. Енді тамшы. Енді бұл жолы моншақтың орнына 2 дана маржан аламыз. Одан кейін қайтадан тамшын аламыз. Мінекі қарайтын болсақ, 1 тамшы, 2 маржан, 1 тамшы. Одан кейін маржан. Бір маржанымыз аламызды, тамшы және де бір маржан арқылы өтеміз артқа қарай. Енді бір маржан теріп аламыз. Одан кейін тамшымыз, және де 2 маржан аламыз. Маржан жіңішке жағынан өтті, яғни 1 маржан тамшының жіңішке жағынан өтті, және де 2 маржан аламыз. Одан кейін барып, 1 маржанды жылжытып, тамшының қасындағы маржан арқылы өтеміз.
Енді соңғы біздің 4 мажарымызды аламыз. Төрт мажан алғаннан кейін, біз моншақтан өтеміз. Осылай бізде бәрі дайын болды. Енді лесканы қажаға шығарысаңыздар да, өздеріңіз ыңғайлап шығарып алып, түйін жасасаңыздар болады. Осылай біздің сырғамыз, тамшы сырғаларымыз дайын болды. Міне мен лесканды шетіне шығарып, түйін жасадым. Енді керек емес жағын қырқып, тұтатқышпен тұтатамыз. Осылайша біздің тамшы сырғамыз дайын болды. Енді біз ілмекті қоюымыз керек. Ол үшін қысқыштың көмегімен ашып, алты маржанымыздың дәл ортасынан өткізуіміз қажет. Сонда біздің ілмегіміздің екі жағынан 3-3 маржаннан шығуы қажет. Қысқыштың көмегімен жауамыз. Және де моншақтарын түсіреміз қайтада ілмектің орнына қоямыз. Мінеке осылайша біздің тамшы сырғаларымыз дайын болды. Өте әдемі көрінеді. Керек жерлерін жөндеп қойсаңыздар болады. Осы каналға жазылуды ұмытпаңыздар, себебі қазақ тілінде осында көп деген бұйымдар жасау шығады және де осы каналда бар. Кіріп көрсеңіздер болады басқа да бұйымдарымызды. Сіздерден комментарий күтемін астына жазып кетіңіздер. Өздеріңізді, ойларыңызды, пікірлеріңізді. Осы видео сіздерге ұнады деп ойлаймын. Сау болыңыздар!